Үстіміздегі жылы облыс аумағындағы темір жол бойларында 4 бірдей оқыс оқиға орын алған. Салдарынан 3 адам көз жұмды. Біреуі қазір ауруханада ем қабылдап жатыр. Петропавл станциясындағы желілік полиция бөлімі мамандарының сөзінше былтырда пойыз жолында 4 адам құрбан болған. Толығырақ Алтынай Ғазиқан баяндайды. Мына темір жол бойынан күніне өтетін адам нөпірі көп. Жұмысшы кентінің жұрты басқа амал жоқ дейді. Қаланы айналып жүрсең жұмысқа кешігесің. Сол себепті аялдамаға дейін қауіпті болса да төте жолмен түсуге тура келеді. Ну, очень неудобно. Шыны керек жолды кесіп өту өзіміз үшін де ыңғайсыз. Бұл әрекеттің өте қауіпті екенін жақсы білеміз. Бұл жақта тұратындардың барлығы жұмыстарына 31-ші бағыттағы маршрутпен қатынайды. Аялдамаға жету үшін темір жолды кесіп өтуге мәжбүрміз. Әйтпесе жұмысқа жету үшін бүкіл қаланы айналып жүру керек. Осы тұстан бір өткелі салу қажеттілігі туындап тұр. Полиция қызметкерлері тұрғындарға бұл істің қауіпті екенін ескертіп, бастарын қатерге тікпеуге шақырды. Машинист не увидит пассажиров, людей, которые будут переходить. Өкінішке қарай өңірде темір жол бойларында орын алатын жазатайым оқиғалардың саны азаяр емес. Үстіміздегі жылы 4 бірдей факты тіркелген. Салдарынан 3 адам мерт болып, біреуі ауыр жағдайда ауруханаға жеткізілген. Қазір дәрігерлердің бақылауында. Былтырда 4 адам пойыз жолының құрбанына айналды. Темір жол бойында тіркелген оқыс оқиғалардың соңғысы тамыз айында Мамлют ауданында орын алды. Шамамен кешкі 5 кезінде 49 жастағы нәзік жанды жолды белгіленбеген жерде кесіп өтпекші болған. Өкінішке қарай әйел адам ауруханада жан тапсырды. Темір жол бойындағы оқыс оқиғалардың алдын алу мақсатында Петропавл станциясындағы желілік полиция бөлімінің қызметкерлері тұрғындармен түсіндіру жұмыстарын күшейткен. Мамандар вокзалға келген әр жолаушыға қауіпсіздік ережелері жазылған жадынама қағаздарын таратып, бұл бағытта бірқатар профилактикалық шара өткізуде. Тағы айта кетерлігі, темір жол бойында төрт түлікте жиі жайылып жүретін көрінеді. Биыл мұндай 3 факті тіркеліпті. Иелерінің әрқайсына шамамен 9000 теңгеге жуық айыппұл салынған. Темір жолдың белгіленбеген жерінде тұяқтылардың жүруі әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодекстің 559-шы бабы 5-ші бөлімі бойынша қарастырылады. Алдымен мал иелеріне ескерту жасаймыз. Егер малдың жайылуы тыйылмаса, 3 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл тағайындалады. Жалпы 10 ай ішінде темір жолды белгіленбеген жерде кесіп өткен үшін 1800 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Алтынай Қазиқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.